Сәлем баршаңызға. Бүгін өте дәмді, керемет әрі тез дайындалатын жульен пісіреміз. Ол үшін ешқандай духовканың да қажеті жоқ. Бізге керегі тауықтың төс еті, саңырау құлақ, кілегей, пияз, сыр және де өсімдік майы. Алдымен тауықтың төс етін майдалап турап аламыз. Өзіңіз қалаған формаға келтіріп турап алсаңыз болады. Кастрөлімізді отқа қойып, үстіне өсімдік майын құямыз, кішкене қыздырамыз. Қызыған майымызға тауықтың төс етін салып қуырамыз. Етіміздің суы тартылғанша қуырамыз. Етіміз қуырылып жатқанда пиязымызды майдалап турап аламыз. Бір ғана дана пияз жетеді. Менде кішкене көлемдері кішкентай болғандықтан мен 2-3 данасын қолдандым. Етіміздің үстіне пиязды қосып, жақсылап араластырып аламыз. Етіміз бен пиязымыз қуырылып жатқанда саңырау құлақты майдалап турап аламыз. Өздеріңіз қалаған формада турасаңыздар болады. Қуырылып жатқан ет пен пияздың үстіне саңырау құлағымызды салып, жақсылап араластырамыз. Татымына қарай тұз салып, араластырып, бетін жауып қоямыз, кішкене бұқтырылғанша. Қақпақтың астында 15 минуттай бұқтырамыз. Сырымызды үккіштен өткізіп дайындап аламыз. Он 15 минуттан соң қақпағын ашып, үстіне кілегейімізді құямыз. Кілегей бұрқ етіп қайнағанша 5 минуттай ақырын отта қайнатамыз. Қайнаған соң үстіне үккіштен өткізілген сырымызды салып, шет-шетіне жеткізіп, қақпағын 4-5 минутқа жауып қоямыз, сырымыз ерігенше. Өте дәмді әрі тез дайындалады. Өзіңіздің қалаңыздағы гарнирмен қоса жесеңіз болады. Күрішпен де, макаронмен де өте дәмді. Сіздермен болған күндіз астарыңыз дәмді болсын.